Павлодар облысындағы Ертіс орманы табиғи резерватынан өрт шықты. Қылқан жапырақты орманның қызыл жалынға оранғаны туралы суыт хабар Галкин орманшылығынан келіп түскен. Дабыл қағылып оқыға орына 24 техника бірлігімен 100-ден астам өрт сөндіруші шұғыл түрде аттанды. Төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің мәлімдеуінше қазір өрт толық сөндірілген. Зардап шеккендер жоқ, тілсіз жаудың себептері анықталуда. Шамамен 300 гектар алқап жанып біткен. Орман өрті сөндірілгенімен жер-жерде ошақтары қалуы мүмкін. Сондықтан жұмыс жалғасуда. Орман қорғау қызметінің тікұшағы аумаққа көктен бақылау жүргізіп жатыр. Естеріңізге сала кетсек, Ертіс орманы табиғи резерваты осынан 4 жыл бұрын қатты өртенген болатын. Ол кезде тілсіз жау 4 адамның өмірін жалмады. Көрші Ресей аумағында бір ауыл бүтіндей жанып кеткен еді. Осыдан кейін онда өрттің алдын алу шаралары мықтап қолға алынған болатын. Абырой болғанда бұл жолы қызыл жалынның беті дер кезінде қайтарылды.